Ас үйге арналған комбайн, миксер, блендер аталған үш ас үй құралының атқарар қызметі бір. Бірақ олардың бір-бірінен айырмашылығы қандай? Миксерді алсақ, ол жерде сіз мысалға збивать ету үшін ғана тек. Бұл жерде сіз нанды елей аласыз және неше түрлі сироптар жасау болады. Және мысалға блендерлерді алсақ, мысалға мына модельдер. Бұл жерде айырмашылықтары, бұларда мысалға қараңыз, мына жерде бір насадкасы бар. Осы насадкасының көмегімен сіз пюре жасауға болады. Одан екінші насадкасы бар, бұл измельчитель дейді. Измельчительдің арқасында балаларға неше түрлі тамақтарды майдалап турап берсе болады. Ал оларды таңдағанда майды шүйденуді назардан тыс қалдыруға болмайды. Өйткен онда бір ғана ыдыстың өзі үлкен рөл ойнайды. Мәселен, блендердің екі түрі бар. Бірінде ыдыс өзімен бірге жүреді. Оны ауыстыра алмайсыз, ал екіншісінде араластыратын затыңызға қарай ыдысты да таңдауға мүмкіндігіңіз бар. Мысалы, миксерлер таңдаған кезде бірінші мощностына қарау керек. Одан кейін кейбір адамдар өзінің ыңғайына байланысты мынандай чашасымен бірге алады. Чашасын алған кезде чашасы өзі айланатындай алу керек. Ол өте жақсырақ болады. Ал блендерді таңдаған кезде дәл солай насадка жағынан қарау керек, мощность жағынан қарау керек. Блендер мен миксерді таңдағанда алдыңызда кем дегенде әрқайсының 5 түрі болуы керек. Барынша қуаттылығы жоғары болғаны дұрыс. Ыдысының да көлемі маңызды. 2 литрден кем болмағаны тіпті жақсы. Және міндетті түрде айырмашылықтар мен артықшылықтарын сондай-ақ оны тазалау жолдарын да білген жөн. Мәселен, блендерді тоққа қосып, оған сумен бірге лимон шырынын қосып араластырсаңыз, блендер тек тазарып қана қоймайды, ішінен хош иісте шығып тұрады.